Алматы облысы Памфилов ауданындағы тәртіпсіздікке байланысты қылмыстық іс қозғалды. Сот алды тергеп-тексеру амалдары басталды. Ала бүлінген үйлер бірер күнде қалпына келтіріледі. Аймақта өткен жиында жауаптылар осылай деді. Айта кету керек, мектеп оқушылары арасындағы төбелестен 16 жастағы бала зардап шеккен. Сондай-ақ тәртіпсіздік кезінде 55 жастағы ер адам басынан жарақат алған. Қазір ол хирургия бөлімінде емделіп жатыр. Дүйім жұртты дүрліктірген оқиғаның мән-жайын тілшіміз тарқатады. Оқиға мектеп оқушыларының өзара төбелесінен басталған. Жаппай жұдырықтасу кезінде 16 жастағы бала жарақат алып, аудандық ауруханаға жатқызылды. Қараңғылықта қарқын алған оқиға бейберекетсіздікке жалғасқан. Соның салдарынан ауылдағы қоғам тыныштығы бұзылды. Жаппай белең алған тәртіпсіздік барысында елді мекендегі бірнеше үйге зақым келген. Әсіресе Мәметова және Ескендіров көшесіндегі баспаналардың терезесі сынған. Жол жиегінде тұрған мынандай автокөліктер де бүлінген. Абырой болғанда терезеге лақтырылған тастан ешкім зардап шеккен жоқ. Тәртіп сақшылары көшеге шыққандар түн ішінде таратып жағдайды тұрақтандырды. Ауданымызда осы Пенжім ауылдық округінде профилактикалық шара жүргізіліп отыр. Құқық қорғау туралы барлығы тыныш, халықтың ешқандай қорқатын мәселесі жоқ. Түйткілді мәселенің түйін тарқату үшін мәдениет үйінде арнайы жиын өтті. Онда көпшіліктің пікірі тыңдалды. Тараптар татуласып өзара мәмілеге келді. Ал қариялар болса жастардың тәрбиесіне енді жіті көңіл бөлетінін жеткізді. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, хабар 24, Алматы облысынан.